Өңір басшысы Нұрлан Ноғаев Жаңаөзенге жұмыс сапарымен барып, бірқатар кәсіпорындарды аралады. Мекеме басшыларын қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырды. Өйткені жыл басталғалы облыстағы кәсіпорындарда 19 қызметкер зардап шеккен, оның 13-і ауыр жарақат алып, 6 адам қаза тапқан. Оның ішінде Жаңаөзенде 3 жазатайым оқиға орын алып, бір адам қаза тапты. Сондықтан облыс әкімі кәсіпорындағыларды еңбек қауіпсіздігіне аса мән беру керектігін ескертті. Мелерде адам шығыны болып отыр. Кеше өзен инвестор болды, өзен энергия сервис деп болды. Бір электромонтер, бір жер жоқсат. Енді иманы жолдас болсын, қазан артын қайырын берсін. Ешкім қидалемейміз, бірақ әрдайым қырағылық өз ең бірші өзден денсаулық еңбектеріңізге бару не өмірлеріңізге қауіп төнбейтін жағдай. Қандай да бір қауіп болатын болса, Başçılarga, mana de cektin bastığı yer osh yerde, solarga aytıp koyayın. Eñ bastısı bul yerde eñbek kavpsizdigi jigitter. Eñbek kavpsizdigi. Sizler tajribeli mamansızlar, mine kündelikte kelgende instruktaj boladı go. Kündelikte bolat, merzimde bolat, oqtu bolat, ja eñbek kavpsizdigine. Soğan köngül bolu kerek. Облыс әкімі Нұрлан Ноғаев кәрі және су тазарту кәсіпорындарына сондай-ақ айына 350 сорғы қондырғысын күрделі жөндеумен және жаңғыртумен жылына 100-ден астам мұнай бұрғылау станоктарын дайындаумен айналысатын Тестком жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Сондай-ақ сапар барысында Нұрлан Ноғаев өзен инвест кәсіпорнына барып, қуаттылығы тәулігіне 10750 метр куб кәріз қалдықтарын тазарту зауытының және қуаттылығы тәулігіне 32000 текше метр су тазарту мекемесінің жұмысымен танысты. Жаз мезгілінде Жаңаөзенде су тапшылығы байқалады. Өйткені тұрғындардың күнделікті су тұтыну деңгейі мамыр айынан қыркүйекке дейін 40000 метр кубке дейін өседі. Сол себепті қазіргі уақытта кәсіпорын белгіленген кесте бойынша су беруді жүзеге асырады. Бұл мәселені шешу үшін қуаттылығы 50000 метр куб болатын кендірлі су тұшыту зауытының құрылысы көзделген. Жоба Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының қаржыландыруымен жүзеге асатын болады.